Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу бастаған қазақстандық делегация Люксембургте өткен Орталық Азия Еуроодақ министрлер кеңесінің 19-шы отырысына қатысты. Форум аясында Қазақстан Еуроодақ ынтымақтастық комитетінің 20-шы мерейтойлық отырысы өтті. Бұл Орталық Азиядағы 5 мемлекетпен Еуроодақтың 27 елінің сыртқы істер министрлерінің тұңғыш кездесуі. Сарапшылар C5+1 форматында келіссөздерді Еуроодақтың Орталық Азиямен саяси қарым-қатынастарға қаншалықты мән беріп отырғанының көрінісі екенін алға тартып отыр. Бірлескен отырыста саясат пен экономика, сауда және инвестиция және мәдени-гуманитарлық байланыстарды дамыту мәселелері қозғалды. Жиын барысында Орталық Азия мен Еуроодақ арасындағы қарым-қатынасты тереңдетуге бағытталған бірлескен жол картасы таныстырылды. Оған сәйкес аймақтың көлік инфрақұрылымын еуропалық стандарттарға жеткізу, жасыл жобаларды қаржыландыру жолдары талқыланды. Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу ауыл шаруашылығы, инвестиция және цифрландыру, сонымен қатар Транскаспий дәлізінің мүмкіндігін пайдалану бойынша Қазақстан ұсынған бастамаларды айтты. Сондай-ақ ол бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Борельмен келіссөздер барысында тараптар ресми Астана мен Брюссель арасындағы қарым-қатынасты одан ары дамытудың маңыздылығын атап өтті. Well, it has been a long council. Бүгін біз сыртқы істер министрлер деңгейінде Еуроодақ кеңесінің біршама ұзақ отырысын өткіздік. Орталық Азияның 5 елінің сыртқы істер министрлерімен де кездестік. Бұл Еуроодақтың барлық 27 мемлекеті және Орталық Азия аймағының сыртқы істер министрлері қатысқан тұңғыш шара. Сондықтан оның тарихи маңызы өте зор дер едім. Еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Борель бұл платформа жемісті көп жақты серіктестіктің жарқын үлгісі екенін атап өтті. Ынтымақтастықты одан ары тереңдету бойынша сауда айналымен инвестиция, көлік пен цифрлық саланы дамыту тереңдету ұсынылды. The European Investment Bank, our cooperations of Европалық инвестициялық банк пен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық өте жақсы деңгейде. Біз Қазақстан үкіметіне алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі кездесуде біз бірлескен серіктестікті қалай тереңдете аламыз және қаржыландыруды ұлғайтып, оның техникалық мүмкіндіктерін таразыладық. Тәжірибемізбен бөлісудің жолдарын талқыладық. Кездесу қорытындысы бойынша Орталық Азия мен Еуроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері бірлескен мәлімдеме қабылдады. Құжатта президент Қасым Жомарт Тоқаевтың 2026 жылы Қазақстанда Біріккен Ұлттар ұйымының климаттық саммитін өткізу және аралды құтқару халықаралық қор аясында тараптар арасындағы ынтымақтастықты кеңейту жөніндегі бастамалары қамтылған. Екіжақтық министрлер кеңесінің келесі отырысы Түркменстанда 2024 жылы өтеді деп жоспарланып отыр. Жанат Эрнеш, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Люксембург.